Sen mаған кабинетime келіп компьютер маған көрсете отырсың ба? Ал қане жат онда түсінде емдеймін. Еркеназ, мен сен ішіңді емдеуге алып келдің ғой, неғып компьютер әкеліп алғансың үйден? Қаяқтан алдың сен? Жатысын ауырады. Енді доктор сені аямайды, Еркеназ, қара қандай уколдар салады саған қазір. Доктор не істейсіз? Дәу укол саласыз ба? Пожалуйста, дәу укол салмаңызшы, аяңызшы сәл-сәл. Тісі, бірақ қараңыз, тістері ужас болып отыр, енді айтамаймын, оны да емдеу керек. Іші де ауырып отыр, мына компьютер жей бергеннен. Жатысын ауырады, ай десің. Не істейсің енді қазір? Укол саламын. Уже басталды. Kan көрейікші әді. Әне, уже натысы құмылдап тұр. Ужас. Әді. Ауырды ма? Мынау талып қалды ғой. Доктор, не істедіңіз сіз? Мен злой доктормын. Мен сізді добрый докторман десем, сіз злой доктор екенсіз ғой. Онда көзінің аузында компьютер отыр. Енді кішкентай бала ғой, жей береді ғой. Ничего страшного, мен сізге Қалай жет сонда? ұйықтап атып шайнай береді екен да бұл үшін. Давай дальше. Біз не деймін? Мен сені қинаймын. Сен өзің компьютердің жон көзіңді дерсің. Қолыңды байлап қоймаса сен. Мұны да арқада зат дес. Доктор. Мен шығып жатсады. Қазір оқсаққа шығып көріңдер. Таяқ жесіңдер мені. Еркеназ, успокойся, успокойся. Болды, тыныш. Еркеназ, маған тез. Компьютер берем, тоқта, компьютер берем. Ояндың ба, доча? Ояндың ба? Неге сен жотта деп жатсың? Мен басқа біреуің ғой, сен кімсің? Жүр етін. Бұдан да дәу кабинетке апарып сөйтіп, мен сені қамап қоям соқатымен. Жүр. Мен сені мамам. Бұл мені танымай қалды ғой.